Армысыздар, назарларыңызға 27 наурыз сенбіге арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Солтүстікте қар жауады, күндіз 4 градус жылы, түнде 6 градус суық. Көкшетауда ауа температурасы күндіз 0-ден 1 градус жоғары, түнде 9 градус төмен. Қостанай мен Павлодарда күндіз 0, түнде 6-7 градус суық. Орталыққа ойса, Қарағандыда қар аралас жаңбыр жауы мүмкін. Термометр бағаны күндіз 1 градус жылыны, түнде 0-ді көрсетеді. Жезқазғанда жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 5, түнде 1 градус жылы. Шығыста қар, кей жерлерде қар аралас жаңбыр жауы ықтимал. Семейде сынап бағанасы күндіз 4 градус жылыны, түнде 8 градус суықты көрсетеді. Өскеменде ауа температурасы күндіз 0-ден 3 градус жоғары, түнде 9 градус төмен. Батыста да күн жауын шашынды, Оралда күндіз 3 градус жылы, түнде 1 градус суық. Атырауда термометр бағаны күндіз плюс 4, түнде 0-ді көрсетеді. Ақтөбеде күндіз 1 градус жылы, түнде 4 градус суық. Ақтауда көшпелі бұлт шығады, күндіз 7, түнде 6 градус жылы. Оңтүстікте күн күркіреп, жаңбыр жауы мүмкін. Талдықорғанда сынап бағанасы күндіз 17, түнде 8 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күндіз 14, түнде 3 градус жылы. Түркістанда ауа температурасы күндіз 0-ден 16, түнде 6 градус жоғары. Таразда күндіз 18, түнде 10 градус жылы. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте күндіз 18, түнде 9 градус жылы. Алматыда жаңбыр жауы мүмкін, термометр бағаны күндіз плюс 17, түнде плюс 10 градусты көрсетеді. Нұр-Сұлтанда қар жауы ықтимал, күндіз 1 градус жылы, түнде 6 градус суық. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.